Бұл облыста жастарға арналған 7 жоба жүзеге асады. Ол өңірдің жастар саясаты мәселелер жөндегі басқарманың мемлекеттік гранты аясында орындалады. Жобалар шығармашыл зияткерлік әлеуметтік тақырыптарға бақытталған. Биыл маңғыстаулық жастар үшін бірқатар шара ұйымдастырылады. Соның бірі студент лайф жобасы. Жоба аясында студент көктемі 2023 облыстық студенттер фестивалі мен жыл студенті 2023 байқауы өткізіледі. Бұдан бөлек жастарды толғандыратын көзекті мәселелерге қатысты ақпараттық жұмыстар жүргізіледі. Облыстағы студенттік клубтардың жұмысы таныстырылады. Бір-бірімен тәжірибе алмасуына мүмкіндік беріледі. Және де студенттердің ортақ қызығушылығын анықтау мақсатында облыстық деңгейде жәрмеңке өтетін болады. Аталған жоба облыс бойынша студенттік өзін-өзі басқарудың бірыңғай құрылымын құруға, олардың көшбасшыларын сайлауға септігін тигізетін болады. Сондай-ақ сайлауға көшбасшылардың қатысуымен студенттік кеңесі құрылады. Биыл студенттік кеңестің 2 отырысын өткізуді және де белсенді студенттердің санын арттыруды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар биыл жайдарман ойыны қайта жанданады. Бұл жобаны жергілікті Боранқұл командасы жалғастырады. Жайдарман ойындарынан облыстық маусымашар 2023 фестивалін, стендап Маңғыстау жобасын және ашық чемпионат өткізу жоспарланған. Жайдарманшылар қысқа мерзімді курсқа да қатысады. Боранқұл командасы қоғамдық қоры Маңғыстау облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының жастар арасындағы әзіл-сықақ ойындарын ұйымдастыру арқылы мемлекеттік тілдің аясын кеңейту мемлекеттік гранты бойынша жеңімпаз атанды. Грант аясында әлеуметтік жоба ретінде жайдарман ойындарын ұйымдастыратын боламыз. Әзіл сапасы деңгейі жайдарманшылардың тәжірибелеріне қарай лигаларға жолдама алады. Жалпы стендап жобасында ол ешқандай шектеу жоқ. Бізде жайдарманда да солай, қазір мүмкіндігі шектеулі жандар келіп, өздері бір топ құрып, команда құрып келіп ойнап жатыр. Бізде әрдайым есік ашық. Қазір аймақта жастарға арналған бірнеше шығармашылық жоба қолға алынды. Атап айтқанда 14 пен 35 жас арасындағы талантты жастардан құралған жастар театры, куиз бен не қашан қайда зияткерлік ойыны, музыкалық топтар мен солистердің басын қосатын жиналайық шарасы. Сондай-ақ қаржылық құқықтық және діни сауаттылықты арттыруға бағытталған жастар керуені әлеуметтік жобасы да биыл жүзеге асады. Бүгінде облыста 233 мыңға жуық жас бар. Мұндай шаралар солардың көшбасшылық қабілетін дамытып, әлеуетін арттыруға сеп болмақ. Мөлдір Батырбай, Нұрсұлтан Нұржан, Дидар.